14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты. Елбасының жолдауында нақтыланғандай, ауыл шаруашылығы саласы жуық жылдарда мемлекет экономикасының жаңа қозғаушы күшіне айналуға тиісті. Бұл ретте ең алдымен су шаруашылығы дұрыс жүйеге қойылу керек. Сонда ғана көздеген мақсатқа қойылған межеге уақытында жетуге мүмкіндік туады. Соңғы 1-2 жылдың бедерінде еліміздің су шаруашылығы саласында үлкен серпіліс болып, үкімет деңгейінде кешенді бағдарлама қабылданды. Дәл қазіргі уақытта бұл бағытта қыруар шаралар атқарылып жатыр. Ассаламу алейкум. Мен Нұрмат Мансұр. Бүгінгі арнайы репортажда мемлекетіміздегі су қоймаларының маңыздылығына, сондай-ақ бұл салада жасалып жатқан жұмыстарға шолу жасап көрмекпіз. Сонау Әлімсақтан Абыл Қабылдан бүгінге дейін жалғасып, жер бетіндегі адамзаттың өзегін талдырмай келе жатқан екі кәсіп бар. Біріншісі мал шаруашылығы, екіншісі егін шаруашылығы. Екеуінің де өрістеп, өркен жаюы су мен тікелей байланысты. Сондықтан да су тіршілік көзі деп аталады. Тіршілік көзінің екінші атауы тілсіз жау десе де болады. Өткен 7-8 жылдың айналасында көктемде су қалыптан тыс көбейіп, тоғандарға сыймай көп қиындықтар туғызып жүр. Тұтас ауылдар шайылып кетіп, қатынас жолдары бұзылды. Елді мекендерде қоныстанған халықты кәдімгідей үрей билеп алды. Әрине, үкімет тасқыннан зардап шеккен елге дер кезінде көмек қолын созып келеді. Сонымен бірге су апаттарының салдарымен емес, себептерімен күресуге басты назар аударылуда. Соңғы 2 жылда республиканың меншікке, яғни қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорнының теңгеріміне 2000-нан астам су шаруашылық нысандарын қабылдадық. Олар енді негізінен су қоймалары, су тораптары, каналдар, су қорғау бөгеттері. Бұл нысандарды біз негізінен коммуналдық меншіктен, жеке меншіктен қабылдадық. Бұлардың енді негізінен 90%-дан астамы тозығы жеткен нысандар. Осыларды қалпына келтіру үшін қазіргі таңда жұмыстар жасалынып жатыр. Жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға көшкен тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында совхоз, колхоздар тарап, оларға тиесілі болған ірілі ұсақ су қоймалары, үлкенді кішілі каналдардың көбісі жеке меншік қолдарға өтіп кеткен еді. Су бар жерде қауіп бар. Ал оны қараусыз қалдыруға болмайды. Жеке қожайындар оны күтіп ұстауға, қадағалауға көңіл бөлмеді. Қысқасы, қаражат шығарғысы келмеді. Нәтижесінде су арналары уақытында тазармады, суды игеретін құрылғылар ескірді. Міне, жер-жерде болып жатқан су апаттарының 90%-ның себебі осындай. Елді дүрліктірген 2010 жылғы Қызылағаш оқиғасы да осындай себептен орын алған еді. Оның енді апаттың салдарының бәрі есептерден көрінді. Ол уақытта жеке меншікте болған, қазір толығымен коммуналдық меншікке алынып, 12 жылы республикаға өткізіліп берілді. Республикадан жаңағы проектінің сметінің документациясы жасатты қазсушар. Биылғы 1 миллиард 800 миллион теңгені мысалы толығымен біз игердік биылғы. Келесі жылғы 3 миллиард 600 мың теңге қалады. Сонымен бітетін болса Қызылағаш су қоймасын орнына келтіреміз. Оның объемы 42 миллион куб текше метр су сияды. Бүгінгі таңда ел аумағында 309 су қоймасы бар. Оның ішінде 83 республикалық меншікте, 191 коммуналдық, 35-і жеке меншікте. Қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорнының қарауында 78 су қоймасы бар. Ал қалған 5-і сенімгерлік басқаруда. Қазсушар мекемесі барлық жергілікті коммуналдық мекемелерге қарасты, сондай-ақ жеке меншіктегі су қоймаларын республикалық меншіктің қарамағына алуда. Аталмыш республикалық мекеме қабылданған бағдарламаға сай алдағы уақытта ауқымды су қоймаларынан бастап, суды қажет ететін ірілі ұсақты шаруашылықтарға дейінгі аралықтағы барлық су нысандарын, каналдарды өз құзырет қадағалауына алып, бір жерден билік жүргізбек. Республиканың меншікте магистральный канал бізде болатын болса, ішкі шаруашылық каналдары жеке меншіктің қолында болатын болса, олар тазалай қоймаса, біз суды қаншалықты көп алып барғанымызбен ана жерден уже ана арнадан, ішкі арнадан су өту қиында болады. Сол үшін су жетіспеушілігі болады. Кейін одан кейін тариф екі бөлік болады. Бізде бір тариф, оларда бір тариф болады.
Сол кедергілер жою мақсатында біздер тіке жаңағы дихандарға дейінгі баратын суды жүйелерді түгел бір қолда ұстау. Қазақстанда су орын сақтап тұрған өзендердің басым бөлігі өз бастауын шет мемлекеттерден алады. Мысалы, Сырдария өзені Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан территорияларын кесіп өтіп Қазақстанға келеді. Ертіс пен Іле өзендерінің бастауы Қытайда, ал Жайық өзенінің бастауы Ресейде жатыр. Қазақстан көрші елдермен шекара сызығын анықтағанда трансшекаралық өзендер төңірегінде ортақ мәмілеге келіскен болатын. Бүгінде су бөлісу шарасы әзірге осы мәмілемен жүзеге асуда. Алматы, Жетісу өңіріне келсек, біз суды Қытай мемлекетімен Қорғас өзенінде су бөлісеміз. Мына Совет үкіметі кезінде суды былайша айтқанда трактормен, экскаватормен кім басында солай бөліп алып жатқан. Кейінгі кезде мына елбасының өзі араласып 9 миллиард теңгеге достық бағаны үлкен су торабы салынды. Ол өзі өте уникальный су торабы. Трансграничный речка дейміз ғой. Судың бағанағы суды бөлу автоматизированный ол жерде. 4,5 миллиард Қазақстан бөлсе, 4,5 миллиардты Қытай мемлекеті бөліп, ол қолданысқа 2013 жылы 5 шілдеде берілді. Бүгінгі дейін ол бағанағы 14 мың гектарға су беріп, халыққа қызметін жасап жатыр. Енді ол бір тамаша нысандардың біреуі. Республикамыздың оңтүстік облыстары Қырғыз тарапынан келетін суға тәуелді. Ендігі кезекте осы өңірлерде қысқы уақытта келетін артық суды сақтап алатын шағын су қоймаларын көптеп салу көршіге деген мұқтаждықтан біршама құтқаратын анық. Негізі қырғыздарға біздің Жамбыл облысы тәуелді, жаңағы алатын суымыздың 80% сол қырғызға байланысты. Сонда қазіргі жағдайға байланысты соны үкімет деңгейінде қаралып, судан қысылған жағдайда, апаттық жағдайда қандай шара қолданамыз деп, үлкен шара қолданып, сол жөнді көрмеген 30-40 жылдан бері су өтпей қалған каналдарды, жаңағы нысандарды тазалап, соған дайындық жасап жатырмыз. Су қоймаларын кеңейтіп жатырмыз. Бұрын кеңес үкімет тұсында бүкіл одақ аумағындағы су қоры бір жерден басқарылғандықтан бүгінгідей су апаттары, су тапшылығы бола қоймайтын. Кейін әр ел жеке тәуелсіздігін жариялаған соң суға әр мемлекет өз мүддесі тұрғысынан қарай бастады. Су реттеудің көп жылдық қалыптасқан кестесі бұзылды. Тасқын су қыстыгүні келе бастады. Осының салдарынан Шардарияға үлкен қауіп төнді. Бұлай жалғаса берсе, көп суды сыйғыза алмай, кейбір жағдайларда төмен қарай секундына 1000 текше метрден астам су жіберуге тура келетін еді. Бұған елді мекендерді қорғау үшін өзен жағалай салынған бөгеттер шыдас бермейтіні анық. Өйткені Сыр өзенінің қысты күнгі табиғи су өткізу қабілеті секундына 400 текше метрден аспайды. Осы жағдайларды ескере отырып, 2008 жылдың 7 сәуірінде еліміздің президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев үкімет басшыларына Көксарай су қоймасын салуды тапсырды. Қырғызстан, Тәжікстан су қоймаларын энергетикалық режимге ауыстырғаннан бері олар қыста энергияны көп пайдаланатындықтан судың көбін қыста жібереді. Жазда олар суды сақтап қалуға тырысады. Сондықтан бұл жерде төмендегі орналасқан елдердің ауыл шаруашылығына беретін су мен энергетикаға беретін судың арасында осындай мәселе туындайды. Сондықтан осы тәуелсіздік кезінде Көксарай су реттегішін салды. Көксарай су реттегішін салғаннан бері төмендегі Қызылорда облысында төтенше жағдайлар азайды, жоқ деуге болады. Көксарай су реттегіші әрине еліміздің тәуелсіздігі тұсында атқарылған ауқымды жобалардың бірі. Кеңес кезінде салынып, кейіннен жеке меншікке өтіп кеткен су қоймаларының қайтадан бір орталыққа шоғырлануы бұл мемлекет үшін аса маңызды. Елдегі судың жағдайы бір жерден бақылануы керек. Сол кезде ғана су апаттарының алдын алу жұмыстары өз нәтижесін бермек. Ол үшін әр аймақтағы жауапты басқармалар өз аумағына кіретін су нысандарының тиісті құжаттарын рәсімдеп, мемлекеттік актілерін жасап, республикалық меншікке өткізуі керек. Жұмыс өте жақсы жүріліп атқан бұл Алматы облысында. Алматы облысынан 400-ден астам каналдарды алдық, қанша 4 су қоймасын алдық.
Қызылордада жүріп жатыр. Жамбыл облысында жақсы жұмыстар нәтижелі жүріп жатыр. Ал қалған облыстарды мына осы үшеуінде алға қатты ұмтылыс бар деп айта алмаймын. Әлемде су шаруашылығын тиімді игеріп отырған санаулы елдер бар. Олардың тәжірибесі мемлекетіміздің бұл саладағы жұмысын ілгерілету үшін назарға алынып келеді. Израиль мемлекеті жоғары қойған болады. Сонда құмның ішінде тұрып Каприн арышын керемет жолға қойған. Испанияны алсақ болады, Турцияны алсақ болады. Енді өзімізде болмасақ та басшылықтағы адамдар сол жаққа бағанағы семинарға барып келіп отыр. Олар келгенге бағанағы үлкен бассейн инспекцияларда солардың докладтарын танысамыз. Сол жерде айтылатын нәрсе, судың қадырын вот сол жақтағы кісілер керемет жақсы біледі. Судың бағанағы үнемді пайдалану. Қазір мен өзім қызмет көрсетіп шыққан Алматы регионында кейін кезде үрдіс алып жатыр. Мына тамшылатып суғаруды өте жақсы қолға алып жатыр. Сушының бағана воинниктің ең негізгі қызметі суды көп беру емес, суды тиімді беру, бағана суды үнемді беру, суды жоғалтпау. Суды жоғалтудың өзі екі түрі бар ғой. Біреуі бағанағы фильтрация судың астына кетсе, екіншісі испарениемен кетеді. Соны біз жол бермеуіміз керекпіз. Ал егер оның бәрін жол беріп қойсақ, онда біз міндетімізді дұрыс орындамадық деген сөз. Елбасы Қазақстан халқына жасаған жолдауында үкіметке жерді пайдалану тиімділігін арттырып, суармалы егіс алқабын алдағы 5 жылда 40%-ға кеңейтіп, 2 миллион гектарға жеткізуді тапсырды. Ол үшін ең алдымен суармалы жер ретінде пайдаланылмай келген 610 мың гектар жерге су тартатын бұрынғы судың жүйелерін қайта қалпына келтіру керек. Бұл тың жерлер емес. 60-80 жылдары суармалы егіншілікке игеріліп, кейін 90 жылдары пайдаланудан шығып қалған жерлер. Бұл бағытта да Алматы облысының осы саладағы жұмысы өнімді жүріп жатыр. Алматы облысында Совет үкіметі кезінде мысалы 575 мың гектар суармалы жер, 16 мың километрден артық каналдар болған. Сол каналдардың кейінгі уақыттарда, қазіргі біздің инвентаризация жасаған уақытта 126 мың гектар жерді қайтадан өндірістен шығып қалған суармалы жерлер. Соны қазіргі уақытта мысалы соған жұмыс жасап жатырмыз. Орнына келтіріп қайтадан іске қосу жөнінде. Қазіргі уақытта мысалы енді коммунальный собственность бүткіл каналдардың бәрі жергілікті коммунальный меншікте болған. Енді оны республика меншікке беріп, республика меншіктен инвестиция тарту мәселесі. Қазір мысалы 4 ауданда каналдарын толығымен бізге өткізіп берді, проектін жасап берді. Комитет пен Қазсушар мекемесі жаңағы инвестиция тарту Ислам банк арқылы 35 мың гектар жердің суармалы жерді келесі жылдан бастап қолға алып қайтадан жаңағы өндіріске ендірейік деп отырмыз. Еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі су комитетінің қабылданған бағдарламасына орай алдағы уақытта өңір-өңірлерде шағын су қоймаларын салу басты назарда тұр. 10 миллион текше метр су сақтайтын ұсақ су қоймалары жергілікті қазынадан, одан жоғары сыйымдылықтағы су қоймалары республикалық қазынадан қаржыланады. 4 жаңа су қоймасының құжаттары дайындалып, 4 ауданда соның құрылысы келесі жылға жоспарланып жатыр. Одан басқа Жамбыл облысы бойынша 31 су қоймасы бар. Біздің елімізге байланысты соның 3 су қоймасы апаттық жағдайда. Соны қазір жобалық құжаттары дайын болып, оны да келесі жылға жаңа құрылысын бастаймыз деп жатырмыз. Қысқаша айтқанда, миллиондап қаржы бөлініп жатқан су бөгеттерінің ел мен жерге пайдасы мынадай. Су тасқынының алдын алу, егін суармалы шаруашылыққа пайдалану, төрт түлік малды суару, өндіріске қолдану, өрт сөндіру қызметіне пайдалану. Мемлекетіміздің экономикалық дамуы негізінен өнеркәсіптік кешендерде, облыстар мен жеке қалаларда болсын, көпшілігінде елдің су қорларымен қамтылуынан көрінеді. Адам денесінде қан тамырлар қандай рөл атқарса, еліміздегі су қоймалары, өзендер мен көлдер байтақ территориямыздың саулығы үшін сондай қызмет етеді. Судың орны ештеңемен алмаспайды. Оның маңыздылығы әлемде күн сайын байқалып келеді. Адам өсімі өндіріс қарқыны дәл осылай кете берсе, ендігі бір 40-50 жылда су тапшылығы бүкіл адамзат бас ауыртатын тақырыптардың бірі болатыны сөзсіз. Сондықтан да жер үсті, жер асты су қоры жеткілікті мемлекет саналғанымызбен судың да сұрауы бар екенін ұмытпайық.